Қазалы аудандағы номері 21-ші алпамыс бөбекжайында тәй-тәй технологиясының әдістемелік ерекшеліктері тақырыбында облыстық оқыту семинары болды. Шараға педагогика ғылымдарының докторы тәй-тәй Нидерланды халықаралық ассоциациясының мүшесі Дина Айжанова қатысып тәжірибесімен бөлісті. Әйтеке би кентіндегі номері 21-ші алпамыс балабақшасы 2014 жылы балапан мемлекеттік бағдарламасы аясында салынды. Бөбекжай соңғы үлгідегі заманауи құрал жабдықтармен толықтай қамтылған. Басты ерекшелігі оқу тәрбие процесі халықтық педагогикаға негізделген. Бөбекжайда елжанды отансүйгіш, өз елінің нағыз патриот ұландары тәрбиеленуде. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласынан туындайтын басты міндеттердің бірі міне осы. Ұлттық кодты сақтау болса балабақшаның қабырғасынан басталады. Біздің балабақшаның ерекшелігі барлық оқу тәрбие процесі халықтық педагогикаға негізделген. Балабақшаның өзінің атауы айтып тұрғандай, балабақша ішіндегі, сыртындағы барлық көрнекіліктер, түрлі орталықтарының барлығының тәрбиелік маңызы өте зор. Алпамыс балабақшасы сондай-ақ жаңа инновациялық бағытқа бет бұрған. Мұнда кішкентай өнертапқыштар ойыншық роботтар құрастырумен айналысады. Семинар барысында бөбекжай тәрбиешілері үш топта тәй-тәй инновациялық әдістемесі бойынша оқу қызметтерін көрсетті. Жалпы тәй-тәй технологиясы балаларға әрекеттерді өздері жасауға машықтандырады және іскер әрі тапқыр болуға көмектеседі. Тағы бір артықшылығы оқу тәрбие үдерісіне ата-аналар да қатысып баламен бірге жұмыс істейді. Халықаралық әдістемеміз степ-бай-степ деген тәй-тәй деген осы жақсы енгізіліп жатыр екен осы балабақшада. Жаңа сабақ көрдім. Балалардың болашағы зор екен. Біз енді елбасылығы да айтып жүр, статус педагога қандай болу керек деп. Статус педагога егер де осы жерге келсеңіздер көруге болады. Мейірімді, ақылды, білімді ұстаздар. Семинарға қатысушылар осылайша тәй-тәй технологиясы бойынша атқарылып жатқан жұмыстармен танысып, өзара тәжірибе алмасты. Әкімден Жолтаев, Алмат Меңдібаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.